Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Мұхтар Абрарұлы Құлмұхаммед Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрі қызметіне тағайындалды. Осы жарлыққа сәйкес ол еліміздің мемлекеттік хатшысы қызметінен босатылды. Мемлекеттік хатшы қызметіне Марат Тәжин тағайындалды. Сондай-ақ президент жарлығымен Бақытжан Әбдірұлы Сағынтаев Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары және өңірлік даму министрі болып тағайындалды. Ал Ерболат Асқарбекұлы Досаев Қазақстан Республикасының экономика және бюджеттік жоспарлау министрі болып тағайындалды.